Көкпар, Аударыспақ және бәйге десе делебесі қозбайтын қазақ жоқ. Қызылорда облысында ел егемендігінің ширек ғасырлық тойына орай ат спорты түрлері бойынша дүбірлі дода өтті. Сайыс қаймақтың 250-дей сәйгүлігімен шабандозы қатысты. Ат үстіндегі алыптар айқасы Аударыспақ тартысты әрі қызықты ойындардың бірі. Ертеулі атты мығымдақымдақ Бұлақ күшпен қатар ептілік көрсете білсен ғана қарсыласынды тұқырталасын дейді Рүстембек Байназаров. Білегі мықты бұл жігіттің тегеуіріне шыдас берер ешкім болмады. Аударыспақтана өзім ауларалық неде бірінші орын алып атырым, қуаныштымын. Әрдейін осындай елімізде қазақтың ұлттық ойындары көп бола берсін. Жал құйрығын шарт деген жүйрік тайлардың бәйгесін тамашалаған көрермендер ерекше қиқуласты. Жас шабандоздар ат жалын алғаш тартып мінгендер. 6 шақырымдық айналымды 20 шақты жылқышынен Алматы және Экспо атаулы аттар оқ бойы озық келді. Бүгін бірінші нәкелімді қатты қуанып тұрмын. Осыдан 4-5 күн бұрын 5-6 бәйгені ұтып едім. Мен оған қатты қуандым. Атқа кіргеніме былтыр болған. Мен Алматымен кеңесіп келдім, бірақ шамалы қалып қалдым. Менің жасым 8-де. Мен бәйгені бірінші рет шауып тұрмын. Келесі бәйгелерді отамын деп сенімдімін. Ат тұяғымен өрнектелген шара Көкпарға ұласты. Серкені салымға сүйреген 13 команда ұлттық ойынның көркін қыздырып, көрерменге ұмытылмас думан сыйлады. Тәуелсіздігіміздің 25 жыл егемендік алғанымызға байланысты осындай қазақтың ойын ұйымдастырып жатырық. Артымыздан еріп жатқан жас ұрпақтар бар. Барлығына қазақтың ойындарын дәріс ретінде осындай Көкпар ат бәйгі және салым аударыспақ ойындары бар. Барлығын ұйымдастырып осындай той тойлап жатырық. Мұндай өңірішілік жолдастық кездесулер төл спортты жаңғыртумен қатар қарға тамырлық қазақтың тарихы мен дәстүрін насихаттаудың таптырмас құралы. Ұйымдастырушылар ұлттық спорт өскелең ұрпақты жігерлі табанды етіп тәрбиелеуде септігі мол екендігін айтады. Қамбар Бекенов, Әлхайдар Торлыханов, Қызылорда облысы, 24 KZ.